Елордадағы Қазанат ипподромында бәйге басталды. Елбасы кубогын қанжығалауға еліміздің түкпір-түкпірінен 100-ге тарта шабандоз келді. Олар ұлттық спорттың 4 түрінен сынға түседі. Атап айтқанда жорға, құнан, кіші аламан және аламан бәйге. Сағат 11:20-да басталған сайысқа біздің тілшілеріміз де барды. Дәл қазір әріптесім Бірлік Берікұлы тікелей байланысқа шығып, қолда бар ақпаратмен бөлісуге дайын. Бірлік, қайырлы күн. Сөз кезегі өзіңізде. Assalamu alaikum aybında Kazak eli ya şirkinay mınau tulpar saygülük degende delebesi qozbaydın Kazak joq şar sıra. Bugün mine awarayda tamasha jer toŋı jerge toŋ tüsken joq jer jumsaq bugün osa bäygeniñ 4 türi boyunça atap aytqan kezde mınau Qınan bäyge jorga şarası jäne kişi alaman jäne ülken alaman bäygeden bugün sınğa tüsip saygülüklerdi sonau ağızlıkpen alısqan şabandozlarımız elimizdin tükbir-tükbirinden 100-ge tarta şabandoz gelip özlerinin saygülüklerini sınğa tüsürüp jatır. Ärine bak şabama, bap şabama kil jürükte kim jürük eken anıqtau kıyınğa soqpadı ärine. Mine biz äne mine degenşe däl qazır jorga jarıs ayaqtalıp 10 saygülük qatısqan bolatın sonun içinen 3 şabandoz yani jarıs ережелерін дұрыс сақтамаған үшін жарыста шеттетілсе, әне міне дегенше міне мәре сызығын солтүстік Қазақстан облысынан келген Филипс атты баптаған Евгений Чибисов жорға жарысының жеңімпаз атанды. Ал енді Евгений айтыңызшы, көңіл-күйіңіз қалай? Қуанып жатырсыз ба? Да, победа никогда не дается легко. Долгие упорные тренировки, круглый год, зимой, летом. И тогда фортуна улыбается и успех поворачивается. И вот я победил, я очень рад. Мне повезло сегодня. Сізді құттықтаймыз шын жүректен. Міне бұл елбасы кубогы, айта кетейік, елімізде тұңғыш рет өткізіліп жатыр. Жаңағана Бекболат Тілеуханның айтуы бойынша, бұл енді жыл сайын өткізілетін болады. Міне жорға жарыста тігілген бәйгенің жүлдесі осындай. Ал енді жүлде демекші, бұл жүлде туралы яғни бізге толығырақ ақпаратты беретін қазір ұлттық спорт түрлері қауымдастығының бас хатшысынан Нұрсұлтан Мырзадан сұрап білейік. Жалпы жүлде қорына қысқа нұсқа тоқталып кетсеңіз, мысалы, жорға жарысының бірінші орны 500 мың тіксе, қалған жарыстарға қаншадан тігеді? Негізінде бүгінгі бәсеке өте жоғары деңгейде ұйымдастырылып отыр. Санитарлық талаптардың бәрі қатаң сақталынған. Жалпы жүлде қоры 20 миллион теңгеден асып жығылады. Бұл жерде аламан бәйге бас жүлдесі 5 миллион теңге беріліп отыр. Сонымен қатар бұл жерде кіші аламан бәсекесі бар, сонымен қатар Қынан бәйге бар. Одан кейін жорға жарысы бар. Негізінде бас жүлделерге берілетін жүлде қоры 1 миллион теңге, 1,5 миллион теңге, 3,5 миллион, сонымен қатар бас жүлде 5 миллион теңге. Рахмет, әрине көп-көп арғы жарыстарымыз арғыры жалғасатын болады. Сағат 2:30, 3-ке дейін жалғасады деп жоспарлануда. Міне жорға жарыс әне міне дегенше аяқталды. Келесі Қынан бәйге, сосын кіші аламан, үлкен аламан, яғни 9, 15-25 шақырымдарға дейін ұзақтықта жылқыларымыз шабатын болады. Бүгін санитарлық талаптарды айта кеткен жөн шығар. Мысалы, құстың қияғында, жылқының тұяғында қалсын деп жатады. Жалпы қазақ батырларымыз, бабаларымыз осы бір қасіретінде досымен кетсін. Бірақ салт-дәстүр, ұлттық болмыс деген қашанда біз үшін қымбат. Бүгін жыл көрермен саны аз, тек теле көрермендер үшін осындай сайыс ұйымдастырылып жатыр. Динара, мендегі бар ақпарат осы, сөз сізде. Ақпаратыңызға рахмет. Тікелей эфирде болған әріптесім Бірлік Берікұлы.